Сөзім шыны керек, осы соңғы күні кішкене ғана әріпке қолқанбай қалса да, сіздердің реттеріңізді сезіп, бір кәдімгідей қанаттанып, алдарыңызды біраз әлі әңгіме айтқым келіп тұр. Сіздердің бар. Қытайда дегенде осы жолай тұрдым. Тва-тва-тва, елге елеулі, халқы қалаулы, үлкен азамат болып өссін. Ассаламу алейкум, құрметті достар, құрметті інілер, бауырлар, ағалар, әпкелер, қарындастар, тәтелер, барлықтарыңызды көргенге өте қуаныштымын. Жылда қошеметтеріңізге, жылда үлкен-үлкен ниеттеріңізге көптен көп рахмет. Сіздердің нұрлы жүздеріңізді көріп, бір ерекше сезімде толқысында тұрмын. Сол себептен сіздермен қауышуым өзі мен үшін үлкен бір бақыт. Сол себептен сол бақытқа бөліп отырған сіздерге тағы рахмет айтамын. Димаш, аман есен жетіп келдің. Сен жыл жүзіңді көргенімізге бізде қуаныштымыз. Наурыздан наурызға аман деп ойлаймын. Ал сұрақ, сіздің жұлдыз ауруымен күресудегі қағидаңыз қандай? Осындай қарапайым болып қалуыңыздың сыры неде? Үлкен рахмет дейді. Жұманов деген жігіт. Бауырым, үлкен рахмет. Енді інім сияқты ғой. Жақсы өтке орасам. Ағасына үлкен жақсы сөздер жаудырып жатыр екен. Негізінде мен өзімді бір анау айтқандай бір қатты қарапайым боламын деп ойламаймын. Мен негізінде сөз ішіне келгенде мен қалыптымын. Бірақ қалыптымын, халықтымын десек, иә, қалыптымын. Мына Дінмұхаммед Қонаев атамыздың үлкен дана сөзі бар. Мен қанша биікке көтерілсем де халқымнан биік болып көтеріле алмаймын деген сөз бар. Осы қағиданы ұстануға тырысам, осы қағида бойынша өмір сүруге тырысам. Жалпы адам кішкене оң солына қарап, жалпы өмірде әрбір басқан ізді, әрбір басқан қадамды аңдып басып, рухани тұрғыдан өзгермеуге тырысып, өз өзіне шектеу қоя білу керек деп ойлаймын. Қарапайым болғаннан адам жаман болмайды. Енді барынша өзімді қарапайым ұстауға тырысып жатырмын. Бірақ дегенмен мен өзімді сол барлық достарым секілді, барлық құрбы құрдас бауырларым секілді сондай деңгейде ұстаймын. Ең бастысы кішіпейілділік, үлкенге ізет, кішіге құрмет деген осынау дариядай қазақтың даласында бағыз заманы бегі айтып келе жатырған, өскелең ұрпаққа өте болып келе жатырған асыл сөздерді. Любовь похожая на сон, сердец хрустальных перезвон. Жұлдыз, қанзы? Эй, қанзы құрай болды? Міне. Ассаламу алейкум, құрметті достар, құрметті інілер, бауырлар, ағалар, әпкелер, қарындастар, тәтелер. Барлықтарыңызды көргенге өте қуаныштымын. Жылда қошеметтеріңізге, жылы үлкен-үлкен кішкене оң солына қарап, жалпы өмірде әрбір басқан ізді, әрбір басқан қадамды аңдап басып, рухани тұрғыдан өзгермеуге тырысып, өз өзіне шектеу қоя білу керек деп ойлаймын. Енді қарапайым болғаннан адам жаман болмайды. Енді барынша өзімді қарапайым ұстауға тырысып жатырмын. Бірақ дегенмен
Мен өзімді сол барлық достарым секілді, барлық құрбы-құрдас бауырларым секілді сонда деңгейде ұстаймын. Ең бастысы кіші пейілділік, үлкенге ізет, кішіге құрмет деген осынау дариядай қазақтың даласында бағыз заманы белі айтып келе жатырған, өскелең ұрпаққа өнде болып келе жатырған асыл сөздерді түріндір соқтырма десе. Ассаламу алейкум, бұл бейнеде сұлан тамашылау отырған азамат, азаматша, мен Димаш Құдайберген, сіздер шын жүректен Наурыз мерекесімен, алда келе жатқан басқа да мерекелермен, ыстық ниетпен, ыстық ықыласпен құттықтап келіп, аман, сау жүрмейсіз. Ассаламу алейкум, құрметті достар, құрметті інілер, бауырлар, ағалар, әпкелер, қарындастар, тәтелер. Барлықтарыңызды көргенде өте қуаныштымын. Жылы қошеметтеріңізге, жылы үлкен-үлкен ниеттеріңізге көптен көп рахмет. Сіздердің нұрлы жүздеріңізді көріп, бір ерекше сезімде толық үстінде тұрмын. Сол себептен сіздермен қауышқан кезде мен үшін үлкен бір бақыт, сол себептен сол бақытқа бөлеп отырған сіздерге тағы рахмет айтамын. Бәрекелді, Димаш, аман сен жеттен сенің. Сен тамашылау отырған азамат, азаматша, мен Димаш Құдайберген, сізді шын жүректен Наурыз мерекесімен, алда келе жатқан басқа да мерекелермен, ыстық ниетпен, ыстық ықыласпен құттықтағым келеді. Аман, сау жүрмейсіз. Жақсы күндермен ұласып жете берейік. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Халқымыздың бірлігі ажырамасын, қаймағымыз бұзылмасын. Аман саулықта күліп ойнап жүре берейік ойнап. Көрмек, бәрекелді. Димашым деген журналист болған екен, міндет түрде сұрақ қоймай, келген қонақты шығарып салмай. Сонда кезде біз қазір тікелей эфирдеміз. Айтпақшы, Оппаның парақшасында бізді қазір бүкіл әлем көріп отыр деп айтсам, артық айтқан емес. Сондықтан да мархабат, жайғасын. Сразу видно, да, что мы не ходим по барам. Вот свой момент на сцене. Ой, блин, это миллион, а я вам отказываю. Он на меня не имел пыль, я сказал, что это не? А я сказал, что это не. Димаш, не видишь, что мне нет? Саган, после опа компания с нами Аракша Сына, Куптинги, Гохар Мандар, Сурахтар Пайд. Ханша Сурахтар Пайд, ты будешь здесь? Бен-мен-мен-мен. Негіз бізде санада белгілі тұрмыз, ол сұрақтар, толасы сұрақтар әлі қойылды. Енді сол қойылған сұрақтардың ішінен біз теріп, сонда бір ерекше сұрақтардың бірінде теріп алғандарымыз бар, сол сұрақтарды қазір саған қойсақ. Уважаемые друзья, уважаемые зрители, сейчас мы в прямом эфире, нас смотрят очень много стран, это, конечно же, обладатели замечательного смартфона компании Oppo и фанаты, те люди, которые любят творчество Димаша и его самого, конечно. Ваша даже зажала цель тогда, еда сурахтар какой-то сон, Димаш, бірінші, біз стандартылған сурахтарыңыздың бірі. А может Димаш использует, опцию микроскопа в Oppo снять для своих дирс бабочку на руке или Божью коровку видно. Вот свой страх. Вот сразу показали, что я сразу не драхмал теории.
Алда уақытта менің әлеуметтік желідегі парақшаларымнан көретін боласыздар. Дайындап қоямын. Бәрекелді. Димаштың қолында енді қолпайтын көрмелек жоқ шығар? Яхия немесе Божия коровка. Мен егер Божия коровка болсам, Димаштың қолымды өзім үшке қолына тығып едім деп қаншама қыздар ойлап тұрған шығар. Мен де айта салайын, иә, ойдамын. Сонымен келесі сұрақты қойсам, следующий вопрос. Спросите у Димаша про даты новых концертов в календаре его телефона Опа и когда они их, когда он их объявит. Инде, узерлис истинно был отсюда, осы Хрюкей Вайнда, Үлкен Әлемдік Стрэнджер деп аталатын концерттерден саны осы Алматы қаласында бастау алған болатын. Әзірге үш концерттің қай күндері өтетіні белгілі. Басқа концерттер әлі талқылау үстінде. Оны тек қана мен және де қасында көмекшілері ұйымдастырушыларымыз солармен білеміз. Ол әзірге ғана құпия. Алдағы уақытта бір өлгеннен соң, енді бір әлі аптадан соң деп өтемін. Жариялап қалуымыз мүмкін. Демек, Димаштың парақшасын үзбей қарап жүріңіздер. Следите за страницей в Инстаграме, в соцсетях Димаша, и вы узнаете, когда будет следующий концерт и где. Келесі сұрақтан өтсек. Ассаламу алейкум, бұл бейнеде сұлан тамашыл отырған азамат азаматша, мен Димаш Құдайберген, сіздер үшін жүректен Наурыз мерекесімен, алда келе жатқан басқа да мерекелермен, ыстық ниетпен, ыстық ықыласпен құттықтағым келеді, аман сау жүргейсіз.